Қарағанды облысындағы Шахтинск қаласының тұрғыны Ермек Кәрім. Кез келген ағашты керекке жарататын хас шебер. Қытайдан келген қандасымыздың қолынан шыққан бұйымдарға жұрттың ықыласы ерекше. Тіпті мемлекет басшысының өзі Ермектің ағаш бұйымдарына қызығушылық танытыпты. Руслан Нұрланұлы шебердің өнерін тамашалап келді. Ермек Кәрім қымыз құятын тегене, саптаяқ, піспек, ет тартатын астаулар мен ұлттық аспаптардың түр-түрін жасайды. Аттың ер тұрманы мен әбзелдерін де кереметті етіп келістіре дайындауды жетік меңгерген. Қытайда тұрғанда атасынан да, арқа сүйер ағасынан да осындай он саусағынан өнер тамған шеберліктің қыр-сырын көріп өскен болатын. Сөйтіп жүріп ер жеткен қандасымыз Тарбағатай аймағы Дүрбүжің аудандығы қолөнершілер колледжінен арнайы білім де алған. 2006 жылы осы отбасымен осы қазақ еліне көшіп келдім. Содан бері осы әр салада жұмыс істеп келеміз. Осы 2-3 жылдан бері осы жұмысты қолға алып, кәсібімді ары қарай гүлдендірсем, дамытсам деген оймен істеп келе жатырмыз. Ермек көбіне бұйымдар мен аспаптарды қайыңнан, әсіресе ағаштың берік безінен жасайды. Оны Көкше өңірінен тапсырыспен алғызады. Ұшқыр ойлайтын, темірдей төзім мен ыждахаттықты жанына сергеткен шебердің қолынан шыққан дүниелер ерекшелігімен таңдай қақтырады. Солардың бірі мына ағаш қылыштар. Осындай қарапайымда келісті затты Астанада өткен жәрмеңкеде елбасы ұнатып сатып алыпты. Ол кісіге былай сыйлық ретінде беруім керек еді. Ол кісі оған бас тартып, біз сатып аламыз деп. Оның өзі біздің шеберлерді қолдап қуаттағаны деп білемін, ол кісінің даналығы. Қазір Ермек қасына Дамир есімді шәкіртін ертіп, бар білгенін үйретіп жүр. Жас өреннің ұлттық өнерге деген ынтасы зор. Ермек аға маған бала кезінде сабақ берген кісі, осы кісіге көп нәрсені үйренуге келдім. Бір айдың ішінде көп нәрсе үйрендім деп айта алмаймын, бірақ алда өзімнің мақсаттарым көп. Отбасы мүшелерінің әрқайсының атқарар өз шаруасы бар. Ермек шот жауап бұйым жасаса, үйдегі жұбайы Ардақ есеп қисаппен айналысады. Тапқан нәпақалары да өздеріне кең молынан жетіп жатыр. Жақында Ермек мемлекеттік бағдарлама арқылы қомақты қаржыға қол жеткізіп, оған шеберханаға қажетті қондырғыларды сатып алды. Оны іске қосқан соң жұмыс біршама жеңілдеп, табыс еселенетіні сөзсіз, дейді шебер. Руслан Нұрланұлы, Бекзат Сәбитұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысынан.